үш күннің ішінде болды. Бірінші күні келдім, екі не неғылыпты, ойладым, ойладым, андай шовный температура деп. Сөйтсем, екінші күні көрсем, сәл ашылыпты, мен соң күн бірден жоғарғы орындарға қабарладым. Нөмірі 60-шы балабақша ғимаратындағы төтенше жағдай барысында қолданылатын арнайы құтқару сатысы қирап қалыпты. Нысанның қоршау қабырғалары жарылып тұр. Шатырдың суағары болмағандықтан су деген қабырғалары сөгілген. Балабақшаның ішкі қабырғалары да үгітіліп жатыр. Мынаның барлығы подрядчиктің біздегі анау осыны соққан мекеменің жауапсыздығынан болып тұр. Ол кісілерді біз осы уақытқа дейін барлық несіне шығып жатырмыз. Ол кісілердің офистері де жоқ. Уже тарап кеткен. Сұрасаңыз, іш басшыларын ала алмаймыз. Ал нөмірі 85-ші мектептегі жағдай бұдан да сорақы. Спорт залы, сынып бөлмелері мен кітапханаларындағы қабырғалар қарсайылып, оқушылар мен ұстаздарының өміріне қауіп төнуі әбден мүмкін. Бұл нөмірі 85-ші мектепте бүгінгі таңда 900-ден астам оқушы білім алады. Бұған дейін бұл оқушылар 60 жылдық тарихы бар ыңғайластырылған ескі мектепте білім алып келді. Ал 2016 жылдың 42 айында бюджет қаражатына салынған 3 қабатты ғимаратқа көшіп келді. Өкінішке орай бүгінгі таңда бұл мектептің қабырғалары қарс айырылып оқушыларға қауіп төніп тұр. Тиісті мекемелерге хат жазумен шаршадық деген мектеп басшысы енді не амал жасауды білмей дал болып отырғандығын айтады. Енді не деп түсіндірді қабырғаларын сөгілуін? Түсіндірген жоқ. Барлық нәрсені ретке келтіреміз деп уәде берді. Қазір жұмыстарды бастады, орындап жатыр. Нөмірі 36-шы 111-ші мектептердегі жағдайда мәз емес. Ал Өзбеков көшесіндегі апатты үйдің орнына және апатты үй тұрғызылыпты. Бұл жайында әкімдіктің мамандары мәлімдеді. Өзбеков көшесі номері 40-шы мекен жайда орналасқан жатақтың шатырына су өтіп, қабырғалары сөгілген. Апатты үйдің орнына салынған бұл жатақтың өзі апатты жағдайға жетіп отыр. Ал қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов келеңсіздіктен бәрінен бейхабар екен. Жағдайды көзімен көріп таңғалып, орынбасарларына қарады. Себебі 2016 жылы қаладағы құрылыс нысандары үшін бюджеттен 18 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалған. Боксдар қазір гарантийный письмо беріп отыр. Енді оған қарамай біз соққы өткіздік бұл мекемені толығымен. Мен бұның бәрі масқара ғой. Мен білемін бұл құрылыстар бәрі екі жыл бұрын басталған құрылыстар. Енді шаһар басшысы осы ғимараттарды салған мердігерлермен тікелей өзі кездеспек. Бетпе-бет жүздесудің қашан болары әзірге белгісіз. Нұрлан Күдерұлы, Талғат Әбдінәбиев, Камила Сайфуллина, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.